6 жыл көлемінде фельдшер болып жұмыс істейтін Құндыз Қаңтарбекова мемлекет тарапынан үй ала алмай жүр. 2011 жылы медицина колледжін бітірген жас маман Қарқаралы ауданына дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы бойынша жұмысқа келген. Алайда Қарқаралыға келгенде дипломмен ауылға бағдарламасымен емес, кезекті маман ретінде алып қалған. Ал бүгінгі күні Құндыз 8 айлық баласымен жатақханада тұрып жатыр. Бухаржау ауданының тұрғыны Гүлден Қонысбаева 4 баланың анасы. Жарынан ерте айрылған жалғыз бастаны үй мәселесі бас қайғыма айналды дейді. Оның айтуынша баласы Құндыз Серікжан қызы осыдан 6 жыл бұрын дипломмен ауылға бағдарламасымен Қарқаралы ауданына жұмысқа барған. Бастапқыда дипломмен ауылға бағдарламасы шеңберінде үймен қамтамасыз етеміз деген әкімшілік тарапы артынша Қарқаралы ауыл емес қала деп жалтарды дейді ана. 2011 жылы барған бағдар ай не жұмыс орнынан жіберілген, содан осы уақытқа дейін үй ала алмай қойдық. Үйдің өшіретінде тұр, үйдің өшіреті өмірі жылжымайды. 20-20 бағдарламасымен барғанбыз, соға кезде біз Қарағанды Қарқаралы қаласымыз, бізде ондай бағдарлама жоқ, бізде ондай заң жоқ деп. Енді бала менің баласымен қайдаған қайт. Бүгінгі таңда Құндыз Қаңтарбаеваның 8 айлық құндақтағы баласы бар. Қарқаралы ауданындағы жатақханалардың бірінде тұрып жатқанына әжептеуір уақыт болған. Бірақ сәуір айының бірінен бастап тұрып жатқан жатақхананы күрделі жөндеу жұмыстарына жабады екен. Ал бұл мекеме жабылса, жас отбасы қайда барып пана табарын білмейді. Аталмыш мәселе бойынша Қарқаралы аудандық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі түсініктеме берді. Азаматша Қаңтарбекова Жұлдыз Серікжанқызы 2013 жылғы 10 қыркүйектегі өтінішіне сәйкес бюджеттік ұйымдардың қызметкері ретінде мемлекеттік тұрғын үй қорынан мұқтаж азаматтар тізімінің 221 кезегіне тіркелген. Бүгінгі күні 219 кезекте. Шенеуніктердің айтуынша Құндыз Қаңтарбекова бүгінгі күні берілетін дайын үй жоқ. Бәрі де заң жүзінде іске асырылуы керек. Дегенмен де үміт жоқ емес. Қазірдің өзінде тұрғын үйге мұқтаж жандарға арналып 12 пәтерлі 4 тұрғын үйдің жобасы дайындалып қойған. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.